Қостанай облысында азаматтық бақылау түбіртекті талап ет акциясы басталды. Егер дүкендер мен сауда орталықтарына фискалдық түбіртек берілмеген немесе банк карталарын қабылдаудан бас тартқанына куә болсаңыз, Vipin Cashback мобильді қосымшасы арқылы кірістер департаментіне хабарлай аласыз және ол үшін сыйақы да қарастырылған. Түбіртекті талап ет акциясы бұған дейін де бірнеше рет өткізілген. Нәтижелі екені дәлелді. Мақсат көлеңкелі экономикаға тосқауыл қою. Мемлекет басшысының өзін-өзі реттеу, қоғамдық бақылау тетіктерін жандандыру туралы тапсырмасына сәйкес қолға алынған. Яғни, сауда жасаған адамға түбіртек берілмесе, не төлем карталары бойынша сатушы төлемдерді қабылдаудан бас тартса, бұл туралы тиісті органдарға шағым жасауға болады. Информация о налогоплательщиках содержит QR-коды полученные. Азаматтық бақылау түбіртекті талап ет акциясына кез келген ниет білдіруші қатыса алады. Егер сауда орталықтарында дүкендерде түбіртек бермесе, немесе карта бойынша төлемнен бас тартса, тұрғындар осы туралы хабарлау арқылы сыйақы ала алады. Барлық жіберілген өтініштер мемлекеттік кірістер органдарымен қарастырылады. Мамандардың айтуынша, түбіртекті талап ету бұл тұтынушылардың құқықтық мәдениетін қалыптастыруға ықпалын тигізеді. Бюджетке салық түсірімін көбейтіп, кәсіпкерлерді адал бәсекелестікке ынталандыру да басты мақсаттардың бірі. Для этого необходимо скачать бесплатное приложение Vipin Cashback с App Store и Play Market. Фискалды түбіртекті бермеу немесе төлем карталары бойынша төлемді қабылдаудан бас тарту фактілері туралы App Store және Play Market-тен Vipin Cashback тегін мобильді қосымшасына жүктеу арқылы хабарлауға болады. Фискалды түбіртекті бермеу фактісі рас. Телефон теңгеріміне 1000 теңге көлемінде сыйақы түседі. Мемлекеттік кірістер комитеті тұрғындарды заң бұзушылыққа бейжай қарамай, акцияға белсенді қатысуға шақырады. Айгерім Төлепова, Бахтияр Жантаев, Қостанай телеарнасы.